Құрметті тыңдармандар, сіздердің назарларыңызға тағамдық азық-түлік семиотиктері атты дәрісті ұсынамын. Қазіргі заманның жаһандық мәселелерінің бірі тағамдық азық-түліктерді қауіпсіз, сапалы, құнарлы түрінде тұтынушыларға ұсыну. Алайда қаншалықты сапалы, құнарлы, қауіпсіз өнім ұсынып отырмыз, ол жағы күмән тудырады. Өйткені энергиялық негізі болатын органикалық заттар экологиялық жүйеде миграция жасайды. Ол тағамдық азық-түліктер, жануар тектес, өсімдік тектес өнімдер арқылы адам ағзасына түсіп, адам денсаулығына зиян тигізуі мүмкін. Қаншалықты зиян тигізеді және қандай заттар деген сұрақтарға жауап іздеп көрейік. Дәрістің мақсаты тағамдық азық-түліктер, ксеноветиктер және олардың адам денсаулығына қауіпімен таныстыру. Жалпы тағамдық азық-түліктер құрамы негізгі тағамдық заттардан, витаминдерден, минерал заттардан, ақуыз, минерал заттар, көмірсулардан тұрады және су, тағамдық табиғи компоненттерден, яғни ферменттер, гормондар, тағамдық талшықтар, фармакологиялық қосылыстар, сүт қышқылды бактериялар, пребиотиктер, пробиотиктер және де алиментарлы заттардан тұрады. Сонымен қатар бөгде тағамдық емес компоненттерден тұрады, олар өзі екіге бөлінеді, ксенобиотиктер және биологиялық контаминанттар болып. Ксенобиотиктерге ауыр метал тұздары, пестицидтер, радионуклидтер, нитраттар мен нитриттер, дәрілік заттар, микротоксиндері жататын болса, биологиялық контаминанттарға бактериялар, вирустар, рикетсиялар, қарапайымдар, зоопаразиттер және тағы басқалар жатады. Азық-түліктің ластануы көбінекей екі жолмен түседі: антропогендік және табиғи. Антропогендік жол ол көбінекей қоршаған ортадағы болатын зиянды заттардың өсімдік тектес өнімдерге, жапырақтары мен жеміске қонып жинақталу арқылы, тамыр де шөгу арқылы жүретін болса, жануар тектес өнімдерді технологиялық және кулинарлық өңдеу кезінде пайда болады, немесе санитарлық гигиеналық талаптарға сай орындалмаған уақытта ластанады. Тағы бір жолы тағамдық азық-түліктер технологиялық процесстер кезінде тағамдық қоспаларды енгізу процесс кезінде пайда болады. Табиғи түрде ластану ол бактериалды ластану, микрофлораның көбеюі, токсиннің пайда болуы. Ксенобиотиктер адам ағзасына түскен уақытта майда еритін ксенобиотиктер болады, олар май қорында жинақталады. Кейбір ксенобиотиктер асетропты болады, олар сүйек тіндерінде жинақталады. Бөгде қосылыстар ақуыз бен нуклеин қышқылдарына байланысты жинақталады. Ол кейбір антибиотиктер мен афлатоксиндер болады, олар өз кезегінде мутацияға алып келеді. Келесі бір ксенобиотиктер қарапайым детоксиленген ферменттер әсерінен консергендік әсерге ие болады да улы метаболиттерге айналады. Тағы бір ксенобиотиктердің түрлері иммунологиялық сенсибилизация тудырады, ағзаның сезімталдығын арттырады. Бұл өз кезегінде ағзадағы түскен ксенобиотиктер жедел улануды тудыруы мүмкін, ағзаның иммундық мәртебесін төмендетеді, аллергизация, мутагендік және токсикологиялық қасиеттерге, генототоксикалық, ферментопатиялық, канцерогендік қасиеттерге ие болады. Ағзаға енген ксенобиотиктер, олар супероксид аниондар, ксенобиотиктер биотрансформациялануы процесі, супероксидті анион, сутектің асқақ толтығы, органикалық асқақ толтығы және де тағы басқа заттар түзіліп, олардың кері әсері пайда болады. Яғни, мембрана өткізгіштік бұзылудан жасуша өлуге дейін алып келуі мүмкін. Бұндай нәтижелерді болдырмау үшін тотығуға қарсы жүйе жұмыс жасайды. Жетекші тотығуға қарсы жүйенің бірі супероксид дисмутаза ферменті болып табылады. Одан басқа фермент емес тотығуға қарсы жүйе ол дәрумендер, яғни А, Е, С, П дәрумендері, амин қышқылдар, систеин, метионин, холин, аргинин болып табылады. Азық-түліктегі аса қауіпті ксенобиотиктер ол ауыр метал тұздары, яғни кадмий, мышьяк, мыс, мырыш болатын болса, олар көбінекей қоршаған ортада шектеулі рұқсат етілген концентрациядан жоғары болған кездерде, ауада, топырақта, суда болған кезде, ол көкөніс жеміс-жидектерге қонып жинақталып, сол арқылы адам ағзасына түсуі мүмкін. Тағы бір жолы, егер де
адыстардың, сақтайтын адыстардың или технологиялық процеске қатысатын жабдықтардың бүтіндігі бұзылған жағдайда осы ластаушы ауыр металл тұздары немесе олардың қосылыстары ағзаға енуі мүмкін, сол кезде ол уланулар тудыруы мүмкін. Сонымен қатар келесі пестицидтер және оның метаболиттері. Пестицидтер негізгі тыңайтқыш ретінде ауыл шаруашылығында кеңінен қолданылады. Көбінеке қолданылатын пестицидтер сынап органикалық, хлорорганикалық, фосфорорганикалық деген пестицидтер және де тағы басқа түрлері бар. Олардың қауіптілігі қоршаған ортада жинақтаушылық қасиетке ие. Тұрақты түрде жинақталады, адам ағзасына еніп, онда жинақталып, кейбір улануларды тудыруы мүмкін. Сонымен қатар майлы эмульсия құру қабілеттілігі бар, және де ана сүтімен, жануар сүтімен берілуі мүмкін. Сол себепті пестицидтердің қалдық көлемі міндетті түрде шикізаттарда, ауыл шаруашылық өнімдерде анықталады. Онсыз тұтынушыларға жіберуге рұқсат етілмейді. Пестицидтердің қалдық көлемі анықталған жағдайда оларды қалай жою жолдары немесе өңдеу жолдары қарастырылады. Сонымен қатар пестицидтердің ең зиянды көлемі ол тәулігіне 70% азық түліктермен түсуі мүмкін, қалған 30% сумен және басқа да заттармен түсуі мүмкін. 70% ол тек қана көкөніс жемістерде жармалардың құрамында болуы мүмкін. Келесі радионуклеидтер. Радионуклеидтер ол көбінеке қоршаған ортада кездесетін азық түліктерде болуы мүмкін. Радионуклеидтер ол стронций 137, йод 131, сонымен қатар радий сияқты радионуклеидтер. Ол қоршаған ортада оның 5% сумен түсетін болса, 1% ауамен, қалған 94% азық түліктермен түсуі мүмкін. Ол да өз кезегінде қоршаған ортадағы, судағы, топырақтағы, ауадағы шектеулі рұқсат етілген мөлшерден асып кеткен жағдайда азық түліктерді ластауы мүмкін. Келесі нитраттар мен нитриттер. Нитраттар негізінен нитраттар ауыл шаруашылығының негізгі тыңайтқышы ретінде кеңінен қолданылады. Азот қышқылды тұз ол негізінен ауыл шаруашылығында азоттың негізін құраушы ретінде қолданылады. Нитраттар ол көбінеке азық түлікте мөлшерінің асып кетуі, шектен тыс мөлшерде тыңайтқыш ретінде қолдану, сонымен қатар ұзақ уақыт қолдану салдарынан, болмаса сақтау тәртібінің бұзылу кездерінде нитраттардың деңгейі жоғарылайды. Бірақ дегенмен де нитраттардың деңгейін төмендету мүмкіндігі жоғары, ол термиялық өңдеу кезінде сумен ұзақ уақыт жуған уақытта или болмаса суға салып қойған кездерде нитраттардың деңгейі төмендейді. Келесі нитриттер ол көбінеке тағамдық өнеркәсібінде консервант ретінде қолданылады. Консервант ретінде консерв өнімдерін дайындау процестерінде, шұжықтарды, ет консервілерін дайындау кездерінде дәмін, түсін келту үшін, кластридиум ботулинум қоздырғышын болдырмау үшін осы нитриттерді кеңінен қолданылады. Нитриттердің қауіптілігі ол асқазан ішек жолдарына түскен уақытта асқазанның қышқылды ортасында әсерінен және ішекте микрофлорасының салдарынан нитразамин туындыларына өтуі мүмкін. Сөйтіп ағзада уланулар туғызады. Келесі азық түлікті аса қауіпті ластайтын ксенобиотиктер ол нитразаминдер. Нитразаминдер ол аминдер. Яғни аминдер, екінші ретті аминдер белоктың аралық метаболизмінің өні болып табылады. Аминдер негізінен дұрыс термиялық өңдеу болмаған кезде сақтау тәртібі, технологиялық кулинарлық өңдеу әдістері бұзылған жағдайларда туындайды. Негізінен нитразаминдерді көбінеке тағамдық қоспаларды қосу процесінде, мысалы ашыту, қақтау кездерінде бірінші
кезеңдерінде нитразаминдер пайда болуы мүмкін. Ол ең аса қауіпті нитразаминдер дейді. Сонымен қатар нитразаминдер ол картопты қатты қуыру кездеріндегі, сонымен қатар басқа да қуыру, қақтау, ашту процестері кезінде пайда болуы мүмкін. Келесі топ полициклді ароматты көмірсулар. Полициклді ароматты көмірсулар органикалық заттар жанғанда пайда болатын канцерогендердің үлкен тобы. Жалпы қоршаған ортада 200-ден астам полициклді ароматты көмірсулар кездеседі. Соның ішінде жиі кездесетін канцерогенді полиароматты көмірсу ол бензопирин. Бензопирин негізі түтіннің құрамында болады. Ол өндіріс орындарының шығарыстары, көліктердің шығарыстары, темекінің түтіні деген сияқты болмаса, шала жанған отынның құрамында, түтіннің құрамында бензопириннің деңгейі жоғары болады. Әлемде қоршаған ортаға жыл сайын 7 тонна 3-те 4 бензопирин шығарылады екен. Бензопириннің негізгі көздері кәсіпорындар, көлік, тұрмыстық жылыту кездерінде пайда болады. Ультрафиолетті сәулелерін кездерінде озон қабаттарының салдарынан жануарлардағы метаболизм процестері, өсімдіктер, топырақтағы микроорганизмдер салдарынан бензопириннің деңгейі жоғарылауы мүмкін. Тағы бір айта кетерлік нәрсе, бензопириннің деңгейі, егер де мысал келтіретін болсақ, қатты күйіп кеткен нанның қыртысында 5 миллиграмм на килограмм бензопирин болады екен. Сонымен қатар, ол егер де үй жағдайында қақталып дайындалған өнімде бұл көрсеткіш 50 микрограмм на килограммға дейін жоғарылайды екен. Бұл ғалымдардың ғылыми дәлелденген нәрсе. Бұл негізінен осы нитразаминдер мен бензопирин полиароматты көмірсулар шынайы канцерогенді заттарға жатады. Ол дегеніміз азғана микрограмм мөлшерде ағзаға түскен отты әртүрлі онкологиялық ісіктерді тудыруы мүмкін. Келесі синовиотиктер тобы ол диоксин және диоксин тәрізді қосылыстар. Диоксин және диоксин тәрізді қосылыстардың негізі көзі металлургиялық комбинаттар, целлюлозды қағаз, нефтехимиялық кәсіпорындар. Ол металлургиялық көбінеке осы диоксинді шығаратын, диоксинді өндіретін полициклді жаңағы 2,4,5 трихлорфенол және де полихлорфенол өндірісін шығаратын кәсіпорындар, пестицид шығаратын зауыттар болып табылады. Әсіресе хлордың реакциялану салдарынан диоксин тәрізді заттардың деңгейі жоғарылайды. Сонымен қатар диоксиннің тағы бір көзі ол целлюлозды қағаз кәсіпорыны. Бұл бір реттік қолданылатын ыдыстар, полиэтилен мешоктары, қаптарды мақсатты түрде қолданбаған уақытта, мақсатты деп отырғанымыз, егер де ыстық және де қышқыл өнімдерді бір реттік ыдыстарға құйған уақытта, олардың бүтіндігі бұзылады да, адам ағзасына зиян келтіруі мүмкін. Сонымен қатар әртүрлі полиэтилен қаптары тұрмыста тұтынушылардың кеңінен қолданатын, олардың өзі диоксин және диоксин тәрізді қосылыстардың шығуына мүмкіндік жасайды. Сонымен қатар диоксин және диоксин тәрізді қосылыстар сиыр сүтінде, картопта, сәбізде анықталған екен. Адам ағзасында ксеновитуктер көбінеке сілекейде, құсық массасында, шайынды судың алғашқы порцияларында, эритроциттерде, зәрде, ана сүтінде анықталған. Осының салдарынан адам ағзасына өкпе рагы, сонымен қатар асқаржан ішек жол трактісінің обыры, тері обыры, сол сияқты басқа да онкологиялық ауруларды туындатуы мүмкін. Негізгі алдын алу шараларына келетін болсақ, ол күнделікті тәуліктік мәзірде күшті антиоксидантты заттарды тұтыну, яғни ол С, Е витаминдері мен селен микроэлементінің көзі болатын азық түліктерді тұтыну. Екіншіден, тағамдық талшықтарға бай азық түліктерді күнделікті қолдану. Олардың көзі жармалар, көкөніс, жеміс жидектер болып табылады.
келесі жағдай ол алдын алу шараларының бірі тағамды дайындаудың жаңа технологиясын қолдану. Құру мен қақтаудың прогрессивті әдісін қолдану. Құру кезінде аса тұрақты майларды қолдану. Күшті ластанған азық-түліктерді рационнан алып тастау. Азық-түліктердің жарамдылық мерзімін азайту. Бұл жерде жарамдылық мерзімін азайту дегеніміз көптеген сүт өнімдері ұзақ уақыттық сақталатын жағдайда сатылады. Мысал айтсақ, сүттерді бір жылға дейін сақталады, болмаса 6 айға дейін. Негізінен 3-4, 3-5 күнге арналып сақталатын өнімдерді тұтынған дұрыс. Себебі олардың құрамында қосылған қоспалардың деңгейі аз болып келеді. Өсімдік өсіретін аймақтардағы топырақ пен судың ластануын төмендету. Бұл әсіресе химиялық ластануды болдырмау үшін шектеулі рұқсат етілген концентрациядан аспаған дұрыс. Сондықтан да жалпы тағамдық заттарды қорғау екі жолмен жүргізіледі. Жалпы іс-шаралар және гигиеналық іс-шаралар. Жалпы іс-шаралар деп отырғанымыз қоршаған ортаны қорғау. Ол заңдылықтар тұрғыда, санитарлық технологиялық тұрғыда, санитарлық гигиеналық тұрғыда, алдын алу емдік шаралары. Сонымен қатар олардың қолдану құқықтық мақсатта қолдануы. Қоршаған ортаны қорғау деген отырғанымыз осы қоршаған ортаны ластайтын кәсіпорындардың шығарылыстарының жоспарлы түрде орындалу және олардың шығарылыстары тазартылып шығарылу керек. Ауыл шаруашылығының өнімін қорғау деп отырғанда ауыл шаруашылығында кейіннен қолданатын өсімдік өнімдерін алу үшін қолданатын тыңайтқыштарды бақылауда ұстау және оларды Қазақстан Республикасының рұқсат етілген түрлері ғана қолданылуы. Сонымен қатар ауыл шаруашылығында мал өнімін мол алу үшін көбіне қолданылатын ынталандыратын биологиялық белсенді заттар мен дәрі-дәрмектерді бақылауда ұстау. Келесі өнімді өңдеу, сақтау, тарату кезінде қорғау деп отырғанымыз шикізатты алудан бастап дайын өнімге дейінгі кезеңдердің барлығының санитар гигиеналық талаптарға сай орындалуы, сақтау қоймалары, сақтау дүкендері, тасымалдайтын көліктердің санитарлық паспорттарының болуы. Демек, тұтынушының дастарханына дейін келген өнімдердің сапалы, құнарлы болуын қадағалау. Гигиеналық іс-шараларға келетін болсақ, бұл жаңадан шыққан өнім мен тағамдық қоспалардың қауіпсіздігін бағалау. Бұл жерде санитарлық токсикологиялық канцерогендік қасиетін бағаламай, Қазақстан Республикасының рұқсатын алмай, өнімді саудалауға, тұтынуға шығаруға болмайды. Жаңағы тағамдық қоспаларды бағалауда да токсикологиялық канцерогендік қасиетін ең алдымен бағалап, одан кейін рұқсат алғаннан кейін ғана қолданысқа шығару. Ксеноетиктерді нормалау деп отырғанымыз, жалпы химиялық түрде заттар, ксенобиотиктер барлығы шартты түрде канцероген болып табылады, сондықтан олардың барлығы нормаланады. Тек қана шынайы канцерогендер, ол жаңағы атап өткен полициклді ароматты көмірсулар мен нитразаминдердің нормалау қиын. Себебі олардың микрограмм мөлшерде өзінде әртүрлі онкологиялық ауруларды тудыру мүмкіндігі жоғары. Келесі эпидемиологиялық зерттеу деп отырғанымыз бұл тұрғындардың сырқаттанушылығын өлім жітімді бағалап отыру, тамақтан улануларды болдырмау, алдын алу, ұтымды тамақтануды насихаттау, тұрғындар арасында гигиеналық білімді тарату. Сонымен қорытындылай келе, тағамдық азық-түліктер, микроэлементтер мен витаминдердің, энергияның, пластикалық материалдың көзі ғана емес, сонымен қатар бөгде заттардың да көзі болып табылады. Алайда азық-түліктерді қорғау толығымен мүмкін. Және де адам денсаулығын сақтау үшін ұтымды тамақтануды ұстану және сақтау негізгі маңызды фактор болып табылады.